Сәлем, достар, қалайсыңдар? Мен Флинзак. Иә, көп күн бойы видео түсірген жоқпын. Мен пранк жасадым, типа мен ютубтан кетемін де, сообществодан көрген шығарсыңдар өздерің де. Иә, достар, видео түсіруге кәдімгі желание ашылды. Енді видеолар шығарып тұрамын енді арасында. Ну, енді кейде сабақ та болады, сол сабақ мешать етеді. Кеттік, короче, бастайық. Бүгін Бравл Старс ойнайтын боламыз, қарапайым Бравл Старс. Майнкрафт түсіремін деп ойлап жүрмін осы ше. Че-то білмеймін, менде Майнкрафт че-то қатып жүр, соны жөндеп жүрмін. Так. Мен айтпақшы, Сэмді сатып алдым. Скидкаға сатып ала салдым, білмеймін не екенін, сатып алғым келген, сатып алдым. Көп кристалл жинап жүргенмін ғой. Осы Сэммен ойнайтын боламыз бүгін. Сосын бүгін мына квестті орындап тастауға үлгереміз ба, білмеймін, короче, көреміз қазір. Иә, достар, мен көп андай өзгерістер байқап тұрған шығарсыңдар, иә. Бірақ, короче, көрсетіп кетейін. Міне, Эдгардың титулы бар, міне, президент Бравл Старс. Любимый боец мен ауыстыра беремін, қайсысының кубогы көп, соны қоя беремін, короче, менде любимый боецтер жетеді. Больше всего трофеев. Міне, мен Эдгарды қойдым, еще кімді қойдым тағы да? Китті қойдым, Динамикті қойдым, уже бәрін қойып шыққанмын мен. Мына жерден бастап бәрін қойып шыққанмын. Иконка, мынандай иконка алып алдым, достар, QR кодтан. Білмеймін, көрсетейін ба? Еще клубымды ауыстырдым, осы клубқа кіріп кетіңдерші, достар. Осы клубтың, если ұмытып кетпесем, осы клубтың несін не істеймін, қалай еді, ссылкасын. Кіріңдерші осыған, мега копилка ойнайық. Еще бір общение, печенье ұстаймыз, короче, әңгімелесеміз бәріміз. Неме новый дейтін да. Жарайды. Так, менде 72 боец, міне, иә. Менде Вольт пен Мэг қайдан пайда болды десеңдер, мен оны түсіріп алғам. Екеуі де түсті ғой маған, ойлаңдаршы, екеуі де түскен ғой. Не, сосын тағы не өзгерістер бар? Ну, болды, осы ғана. Иә, айтпақшы, мынау катостырыңдар, достар, мен ұят, позор жағдайымды айтайын. Менде әлі мынаның біреуі де жоқ. Иә, достар, мынаның біреуі де жоқ, өйткені гадостьтан ештеңе түспейді маған, білмеймін неге екенін. Сладостьқа жинай бергем, жинай бергем, бүгін максқа көтеріп тастадым осыны. 4 күннен кейін осы максты ашатын боламыз. Осы максты ашқанды түсіретін сияқтымын, білмеймін, түсіретін шығармын, то есть білмеймін, короче, если сабақ мешать етпесе, онда түсіремін ғой. Клуб Якуза, иә, білмеймін неге Якуза деп қойғанымды. Иә, короче, бастайықшы, кеттік, ойнағым келіп кетті мен. Давай, кеттік, ойнайық. Ух, кеттік, кәдімгі видео түсіруді сағынып кеттім. Мен жалпы Сэммен дұрыс ойнай алмаймын вообще. Сэм деген вообще қалай атаковать ететінін білмеймін мен, қалай ол? А, былай има, сразу ультасы бар екен. Че за ульта? О, дальний екен ультасы. Не мынау? А, осылай атака жасай ма сонда? О, давай, ананы барып алып алайын тез тез. Мынау алдында ма? О, алдында. Beat you all to the punch. А, былай ұрсаң, хп көп алады екен. Nice one. Блин, мына Сэм деген боец қиын екен негізі ше. Мен бірінші рет ойнап тұрмын еще Сэммен, менде ондай болған жоқ қой. О, болды, все, аяқ тастадық. Давай, игра снова басайын, өйткені мен кәдімгі, мен көрдім, ана квестта игра снова деген квест тұрды, соны басып тастайын. Мен не істеп едім ғой, бір рубрика бастап едім ғой, бір айда 30 000 клубқа жетемін деп. Сол бетімен қалды ғой сол, білмеймін, че то желание кетіп қалды одан, өйткені күн сайын түсіруім керек мен оны. Ойбай, тұр. Кеттік, давай, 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 жалғастырайық. Кім Сэммен ойнауды біледі, комментарий жазыңдаршы. Мен сообщество жасадым, андай айтқам, типа қандай ойын түсірейін дедім, маған бәрібір деген көбісі соны соған голосовать етіпті. И сол үшін. Маған бәрібір болғандықтан Бравл Старс түсіріп жатырмын. Ой, блядь, тимей қалған ғой. Тұра тұр. Давай, бері кел, бері кел, қай жаққа баратсың, не? Бері келсейші. Ой, лох, мына зонаға кіріп бара жатыр ғой. О, рахмет маған. Бері келші, мынау қай жаққа бара жатыр, ё? Бері келші, бүкіл уақыт алмай. О, болды, все, осылай болу керек қой, міне. Давай, кеттік, тағы да игерсін. Давай, давай, кеттік, давай. Баста, баста, баста. Тез бастал, бастал. Time to show the kids how it's done. Боттардың арасында скин бар екен, бірінші рет көріп тұрмын. Ей, кетейік. Қыпсын азайтып тастаймыз осылай, и барамыз. Достар, қандай екі ұратын адам бір-бірімен төбелесіп отыр, бокстасып отыр. Чемпион. Мен чемпионмын, достар, көрдіңдер ме? Давай. Давай, бергеш. Мә, бір-ақ удар ғой. Бір-ақ удар. Да, бір рет қапты, играсын алып кетіп басып тастайық. Кеттік ал. Давай. Давай, давай, давай. Let's go beat up some bots. Counter punch. Да, берге. Не керек саған? Блин, мына Сэмнің несі жаман екен да? Сэмнің несі жаман екен мынау? To the punch. Міне, мына перезарядкасы. Bang out of order, mate. Алсай мынаны. О, давай, кет. Undefeated brawler. Cross. Proper naughty. Big time. Мынаны ал ғой. Давай, берге. Sucker punch. Мә. Достар, мен байқамай видеоны өшіріп қойыппын ғой, ё. О, екі квест орындалды даже менде. Time to Мен байқамай видеоны өшіріп қойыппын ғой. Так. О, давай, кеттік, мына монета и стардроп. Ну, как всегда, редкий ғой. Білеміз ғой. Осымен видеоны аяқтайын ба или тағы бір рет? Короче, достар, мен видеоны аяқтай салайыншы, короче. Осымен видеоны аяқтаймыз. Сіздерге ұнаған шығар деп ойлаймын. Давайте лайктарын басып, арнаға тіркеліп ұмытпаңдар, короче. Комментарийға идея жазып кетіңдер. Не видео түсіреміз, қандай видео түсіреміз. Сол ана рубриканы қайтадан өзімізге алып аламыз ба, соны да жазып кетіңдер комментарийға. Жарайды, достар, давайте, пока.